Армысыздар, Рекетел арнасында түнгі жаңалықтар, студияда Мирлан Алтынбек. Ғазиза Жұманова көшесін Әбілқайыр ханнан Сәңкібай батыр даңғылына дейін жөндеу жұмыстары басталды. Жол бөлігі екі жағынан да жабылған. Құрылыс техникалары жеткізілген. Қазір қалада барлығы 8 жерде көшелердің асфальттарын жаңалау жұмыстары жүріп жатыр. Пожарский Әбілқайыр хан даңғылынан Ағайынды Жұмановтар көшесіне дейінгі аралықта аты жоқ көше, Тайбеков, Мирзаян көшелерінде жолдар жөндеу аяқталуға жақын. Жөндеумен Астана Дұрыстрой, КТП, жол алға системс, Ерхат жолдары мекемелер айналысады. Наурыздағы мәліметке сай, қаладағы көшелерді күрделі жөндеуге 1,5 миллиардқа жуық, ал ой шұңқырларды жамауға 100 миллион теңге қарастырылған болатын. Бұл қаражаттар көлемі әлі реттеліп жатыр. Жаңа піскен жеміс-жидектер маусым басталды. Сауда нүктелерінде құлпынай, шие, өрік саудасы қызған. Сөрелерді толтырып тұрғандардың дені Ташкент пен оңтүстік Қазақстан облысының өнімдері. Әзірге өзіміздікі құлпынай мен аз көк қана. Қалғандары сырттан әкелінген. Базар тынысымен танысып айтқан тілшіміз тарқатады. Маусым айы басталғалы барлық базар түрі жеміс-жидекке толы. Жергілікті бақша өнімдерінен тек құлпынай ғана. Көктем айларынан бері сатылып жатқан өркпен алхоры Шымкент пен Ташкент қаласынан әкелінген. Әрқайсысының келісі 600 теңгеден саудаланып жатыр. Құлпынайдың бір келісі 1200 бен 1700 теңгенің аралығында саудалануда. Жергілікті бағбандардың айтуынша, жидектің бұл түрі маусым айының соңына дейін ғана сатылады. Клубники. Цена очень разная. Өз бақшамның өнімдерін сатып отырмын. Қазірте құлпынаймен шалғам аскөктің түрі шықты. Құлпынайды 1000 теңгеге беріп жатырмын. Ірілері қымбаттау. Каждая ягода свой срок. Әр жидектің пісетін кезі бар. Енді қарақат, бүлдірген, шабдалы, шие піседі. Тұрғындар көбіне осы жеміс-жидектен тосап пісіреді. Қазір құлпынай сатылып жатыр. Біздегі баға 1200 теңгеден басталады. Ақтөбеге жеміс-жидек негізінен Өзбекстан мен оңтүстік Қазақстан облысынан жеткізіледі, бағасы да әртүрлі. Таңдау өз еркіңізде. Қазір шиенің бағасы 1700 теңге. Сатушылардың айтуынша, жергілікті өнім піскен кезде бұл баға 500 теңгеге дейін түседі. Біздерде жалпы жергілікті жеміс-жидектер сосын оңтүстік өңірлерден, оңтүстік Қазақстаннан әкелінеді. Өзбекстан елден әкелінеді. Көбінесе әр маусымдық жемістер біздерде. Бірінші мынау шие, шерешне, содан кейін мынау құлпынай, енді мынау өріктің маусымы басталды. Солай жалпы бірінен кейін бірі әр нәрсе өзінің ретімен келеді, өзінің пісуіне байланысты. Енді болашақта біздер мынау қарбыз, қауын әкелінеді. Мынау оңтүстіктің көкөністері сұраныс соларға көп. Жалпы біз халықтың сұранысы бойынша әкелінеді жеміс-жидектер. Базарға келген тұрғындардың айтуынша, әзір тосап қайнатуға ерте. Олар жергілікті өнімнің пісуін күтпек. Жидек алуға келген тұтынушылар баға қымбат деген пікірде. Ал жергілікті өнім нарыққа бір айдан соң ғана шығады. Мен жаңа өрік қарап жүрмін қазіргі енді уақытта. Сосын клубника балдарға жөбе. Баға енді әрине қымбаттау енді. Қымбат енді. Мына пенсионерлерге, мына айлық аз алатын адамдарға ол қымбаттау енді. Амал жоқ, балаларға айтып аламыз. Мен жергіліктіні алғым келеді. Қолымнан келсе. Андай ұсақ нелерді алғым келеді. Ана үлкендердің өзі ішіне неше түрлі химикат қосқан ғой. Белгілі зат қой, мен өзім одан хабарым бар адаммын. Ақтөбелік бағбандардың айтуынша, биыл жеміс-жидек пен көкөніс мезгілінен бұрын шығуы тиіс. Мәселен, құлпынай мамыр айының 20-сында піскен. Мұны сатушылар көктемнің ерте келуімен байланыстырады. Жанар Датқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік. Еліміз бойынша алғаш рет Ақтөбеде тұңғыш қазақ дәрігері Аққағаз Досжановаға ескерткіш мүсін ашылды. Мүсін Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік медициналық университетінің жаңа жатақханасының ауласына орнатылды. Салтанатты шараға облыс әкімі Бердібек Сапарбаев пен денсаулық сақтау және әлеуметтік даму вице-министрі Светлана Жақыпова Аққағаз Досжанованың туған туыстары қатысты. Бүгін Ақтөбе үшін ғана емес, еліміз үшінде елеулі оқиға. Тұңғыш қазақ дәрігері Аққағаз Досжанованың ескерткіш мүсіні медицина мамандығы бойынша білім алатын студенттер жатақханасының алдынан ашылды.
Жерлесіміз 1892 жылы Мәртөк ауданының Бөрте ауылында туып өскен. Ол татар мектебі мен Орынбордағы әйелдер гимназиясын бітірді. Кейін Мәскеу университетінің медицина факультетінде білім алды. Небәрі 39 жыл өмірінде қазақ әйелдері үшін медбекелер курсын ашып, артынан өшпес із қалдырды. Біздің жерлесіміз барлық өзінің өмірін осы ауруларды емдейін, сол кісілерге денсаулық өмір берейін деп арнаған. Біз енді ақтөбеліктер ол кісіні еш уақытта ұмытпаймыз, әр уақытта еске аламыз. Сол үшін бүгін арнайы Ақтөбе қаласында Аққағаз Досжанов атындағы көше, мынау жаңадан салынған 100 орындық жатақхананың қасынан дәрігерлер дайындайтын біздің аймақаралық мемлекеттік университеттің алаңында үлкен осы кісіге ескерткіш ашылып отыр. Аққағаз Досжанова дәрігерлер үшін үлгі өнеге. Өз заманында баласы ауырған аналар Аққағаз келеді емдейді деп жұбатады екен. Дәрігерлер осы адамдай болуға талпынып, бар күш-жігерін адам жанын сауықтыруға арнауы тиіс деді. Салтанатты шараға қатысқан денсаулық сақтау және әлеуметтік даму вице-министрі Светлана Жақыпова. Бұл Ақтөбе облысының медицина қызметкерлері бүкіл Ақтөбе халқы үшін маңызды оқиға. Негізі Қазақстанда осы дәрігерге ашылып отырған ескерткіш бірінші деп атап өту керек. Негізі Аққағаз Досжанқызы өзі өмірге келгенде ала тағдырын жазғанда ақ халақты абзал жан болсын деп жазған шығар, солай. Ескерткіш мүсіннің ашылуына Аққағаз Досжанованың ұлы Шахбаз Әлімгерей ұлы келе алмады. Дегенмен келіні Айнагүл Ершина, немерелері Айжан Шахбаз қызы, Шыңғыз Шахбаз қатысып, жылы лебіздерін білдірді. Аққағаз анамыздың кіндік қаны тамған жерінде осындай игі шаралардың болып жатқанына біз қуанамыз. Әрине бұның басы қасында бұрындық болып жүретіндер қамқоршы басшы керек. Сол басшыға Бердібек Машбековна үлкен-үлкен мың алғыс тағзым білдіріп, алғысымды айтамын. Бүгін сонымен қатар жатақхана орналасқан атаусыз көшеге дәрігердің есімі берілді. Көшеге асфальт төселіп, жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жатақханадағы мәжіліс бөлмесі де Аққағаз Досжанованың атында. Алтынай Сағындықова, Сергей Калашников, Тәулік. Маусымның үшінші жексенбісі медицина қызметкерлерінің күні. Бүгін облыс әкімі Бердібек Сапарбаев бір топ аққалаттыларды құттықтап, пәтер кілттерін Аққағаз Досжанов атындағы арнайы стипендияны табыс етті. Баспаналы болғандардың бәрі жас мамандар. Бүгін медицина қызметкерлері үшін ақтүйенің қарны жарылған күн. Облыстық жедел жәрдем ауруханасы жартылай жарақат бөлімінің меңгерушісі Жақия Байзулин мен осы емде орнының аға ординаторы Ғалым Зорғұлов баспаналы болды. Сонымен қатар Ақтөбе облыстық ауруханасының дәрігер-трансплантологы Ермахан Асылханұлы пәтер кілтін алды. Жас мамандар бұған дейін пәтер жалдап тұрған. Осы биылдың ақпан айынан бастап облыстық денсаулық сақтау басқармасының шақыртуымен, ұсынысымен осында келдім. И әрі қарай өзімнің туған жеріме деген ықыласымды, яғни немді әрі қарай тәжірибемді еңбегімді сіңіруге осы еліме қайтып келдім. Рахмет осындай облыс әкімінің қолынан, облыс әкімінің тікелей қолдауымен беріліп жатқан өз пәтерім ие болып жатқаны өте қуаныштымын. Бұған дейін өзімнің пәтерім болмаған. Шын жүректен алғыс айтамын. Ал 500 мың теңге көлеміндегі арнайы стипендия 8 медицина қызметкеріне берілді. Медициналық ұйымның үздік басшысы номинациясын нөмірі 3-ші емхананың бас дәрігері Жәнібек Нармұхамбетов, үздік ауыл дәрігері атағын Марат Құрантаев жеңіп алды. Ол қазір Мұғалжар аудандық ауруханасының травматолог дәрігері болып еңбек етеді. Дәрігерлер әулеті номинациясы зейнеттегі дәрігер-травматолог Бақыт Сұлтангереевке бұйырды. Марапатталғандардың арасында ланкестік оқиға кезінде ақтөбеліктерді өлімнен арашалап қалған дәрігерлер де бар. Солардың бірі облыстық жедел жәрдем ауруханасының хирургы Базарбай Арстан. Ол ота жасап, әскерилер мен полиция қызметкерлерін бейбіт тұрғындарды
аман алып қалды. Ақтөбе облысының департамент басшылары өзіміздің облыстық БСМП ауруханасының басшыларының арқасында деп ойлаймын, осындай жетістікке жетіп атқаным, оқуға жіберіп, оқытып, білім алғаныма осы кісілердің арқасында. Мына жасап атқан оталарым жақсы шығып атқанына қуаныштымын. Айта кетейік, келер жылы облыстың барлық аудан ауылы амбулатория емханамен қамтамасыз етіледі. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаевтың айтуынша, соңғы жылы өңірде бүйрек бауыр ауыстыру отасы жасалып, тәуелсіздік алған жылдан бері адамдардың өмір сүру ұзақтығы 69-дан 73-ке жетті. Дегенмен дәрігерлер тапшылық әлі сезіледі. Өңірде 90 жұмыс орны бос тұр. Алтынай Сағындықова, Сергей Калашников, Тәулік. Төл мерекесі қарсаңында облыстық жедел жәрдем бекеті қызметкерлердің де еңбегі еленді. Қаладағы лаңкестік оқиғалар кезінде шұғыл көмек көрсетіп, жаралыларды күні-түні ауруханаларға тасыған 10 бригада мүшелері алғыс хатпен марапатталды. Тағы бірнешеуіне құрмет грамотасы табыс етілді. Балқия Біртаева жедел жәрдем бекетінің фельдшері. Дәрігерлік мамандыққа өзі қалап барған. Ақтөбедегі медицина колледжін бітірген соң туып-өскен Әйтекебе ауданында еңбек жолын бастап, кейін қалада 4-ші емханада учаскелік медбике ретінде жалғастырды. 12 жылдан бері 103 қызметінде. Жедел жәрдем қызметі мен негізінде өзімді қызықтырады. Өзім мамандығым бойынша соған ауыстым. Енді әрі жаңа айлық жағынан да бұнда да көп сосын. Жедел жәрдем болғандықтан бізде өте қауіпті. Кейде даже жаңа босанып қалып жатады, үйде де босанып қалады. Біздің көзімізше машинаның ішінде қыстың күні аязда машинаның ішінде де көліктің ішімізде жедел жәрдем машинасының ішінде де босанып қалғандар болды. Сондай жағдайда көмек көрсетті. Жұмысын адал атқарған Балқия Біртаева мен оның бір топ әріптесіне бүгін облыс әкімінің денсаулық сақтау басқармасының жедел жәрдем бекеті басшылығының атынан алғыс хаттар таратылды. Құрмет грамоталар лаңкестік оқиғалар кезінде жаралыларға жедел медициналық көмек көрсеткен 10 бригадаға тапсырылды. 103 қызметінің намысын спорттық шараларда қорғап жүрген фельдшер, жүргізуші жігіттер де марапатсыз қалмады. Облыстық жедел медициналық көмек бекетінде 587 адам еңбек етеді. 75 дәрігер, 220 фельдшер, 121 санитар және 146 жүргізуші. 4 жедел жәрдем педиатры мен сонша терапевттің орны бос. Гүлвира Сейтенова, Жасан Жұбай, Тәулік. Апаттар медицинасының теміржол госпитальдары акционерлік қоғамы облыстық филиалының қызметкерлері төл мерекелерін атап өтті. Кәсіби мерекеге орай бүгін 7 ақ халаттыға облыстық денсаулық сақтау басқармасының алғыс хаттары табысталса, 2 дәрігер облыстық төтенше жағдайлар департаментінің марапатына ие болды. Біздің жылына бір рет келетін кәсіби мерекеміз болғаннан кейін жаңағы жұмыста озат адамдарға марапаттау етеміз. Және де біздерде осы кәсіби мерекенің алдында өз мекемемізде жаңағы бөлімшелер арасында сайыстар болған. Сол сайыстың жүлдегерлерін марапаттаймыз. Және де облыстық денсаулық сақтау басқармасымен біздің Астанадағы басшымыздан келген грамоталар бар, соны бәрін тапсырамыз бүгін. Сый құрметке бөлінгендердің қатарында сала ардагерлері де бар. Апаттар медицинасының теміржол госпиталінде барлығы 420 адам жұмыс істейді. Оның 70-і дәрігер болса, 200-ден астамы мейірбике. Салтанатты шара барысында денсаулық сақшылары өздерінің өнерден де құралықан еместігін көрсетті. Дәрігерлер әншірқа би биледі. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Сағи Жиенбаев атындағы облыстық жасөспірімдер кітапханасының қызметкерлері мүмкіндігі шектеулі жандар үшін құқықтық сағат ұйымдастырды. Қалалық сал ауруына шалдыққан азаматтарды қорғау орталығында заң білмеген зардап шегеді атты шара өтті. Бүгін біз облыстық Сағи Жиенбаев атындағы жасөспірімдер кітапханасының қызметкерлері осы Ақтөбе қаласындағы сал ауруына шалдыққан азаматтарды қорғау орталығына келіп, құқық сағатын өткізіп жатырмыз. Бұл шараны өткізудегі мақсатымыз осы өскелен жас ұрпақты осы құқығын, өз құқығын білуге, құрметтеуге, сыйлауға және осы ата заңымызды сақтауға, заңдарын сақтауға және сыйлауға өз отанын, елін, жерін сүйетін патриот азаматтар қалыптастыру болып табылады. Шара барысында азаматтардың құқықтары туралы облыстық әділет департаментінің зияткерлік меншік құқықтары бөлімінің басшысы Тимур
Үбішев түсіндіріп, сұрақтарға жауап берді. Құқықтық сауаттылық заман талабы атты шағын көрмеге азаматты құқық тақырбындағы кітаптар қойылды. Ғазиза Жұманатындағы облыстық филармония әншілері көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Ал оқы және өзгеге ұсын кітап марафон аясында кітапхана орталыққа 100 кітапты сыйға тартты. Жұма күннің басты жаңалықтары осындай, алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін.